and been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles. Carry. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again.
the competition, been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles. Carry. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. Так, баршаға ассалаумағалейкум жігіттер. Қаласымды зорлай, чөкке болды. Бәрі сіздерді. Қалайсыздар жігіттер, баршаға ассалаумағалейкум. Сіздер мәрек ба? Бізде достым, extraction game. Что там, таймыз ба? Айырамыз ба бүгін? Как? Бәріңізге настырдың қалай? Әнкес. Что там? Айырып бұға? Надо так. Как вот нормально. Так, вот именно. Что там, ивент, без ивент, қайсыны ойнаймыз? Жазыңдар. Так. Екінші камераны қосып ойын сұрап алыпты. Бәрі четкий болды. Міне жігіттер. Мына. Бәрі четкий. Қайсыны ойнаймыз? Без ивент, без ивент. В общем, екіге бір болып қалды. Давайте мынандай қыламын. Эрангел. Өтіп тұрамын. Эрангел ойнаймыз анық қой. Карта алма кезек ойнаймыз. Алма жігіттер. Эрангел. Ивентсіз. Без ивент дейші болсын. Ивент, без ивент. Мұнда. Чөтті болды. Тұрыңдар ау. Қайсысы сайла? Атак бәрі дайын. 100 болып кетті ғой. Ивент 100 болып кетті ғой. Үштен үшеуі ғой. Үшеуі олысып кетті ғой. Үштен үшеуі берді ғой. Ивент ойнағысы келеді. Табылдың болды. Кеше қызық болды ғой. Если білмей қалып белгілеп қойған болсаңыздар, жігіттер үстіне басып, отменить алсаңыздар болады. Бекарласаңыздар болады. Мен тағы да өзіңізге жақтан белгілей алсаңыздар болады. 100 болып кетті ғой. Так. Екі аккаунттан көрсетіп тұра ма стримді? Теп алмасыра бересің. Tot тұрды. Неғамыз? Жеге, жинал. Без ивент. Без ивент, жігіттер. Ивентте 3 мәтіп түрлі аласыздар. Тағы да бір-біріңіз жауып кетсеңіздер, ашыңмен тағы да бар. Сапаларын бересіздер бар. Ивент ойнасаңыздар. Еще бір-біріңіз танисыздар. Қызық болады, меніңше. Еще настройкаланған, еще вот. Үшесі. Уақытыңызда кетпейді. Қанша матч көбірек ойнаймыз тағы да. Давайте лайк. Сіздерден күтемін, жігіттер, ешкім баспайды, өзіңізден басқа. Ал сіздер басуыңыз керек.
Шеттен ешкімге қолдап кетпейді ғой, өзіміз қолдаймыз. Кеттік. Безивет. Білмей қалып белгілеп қойсаңыздар, үстіне басып пикарлар. Қане 20 дауыстай жиналсын, сразу басқа жібереміз. Қазір 10 голос болды. Кеттік. Go. Бәріңіз безивет қой. Бір мәрте өліп қалсаңыздар, кеттіңдер ғой. Просто өзіңіз қойын келеді. Үзерсің ғой. Wrestle'ga qo'ymish. Wrestle. Ай, ол қызық болмайды. Что там, братан, стрельнуть? 15. 15 болды ма? 15 болды. Онға 5 топ тұтты да алыңыз жер, Ресылка қойын десін, достар, ресылка емес деп тұр ғой. Дауыс берін жеге, 16 голос болды, 20 болса сразу кете береміз. Голосқа қарап отырдым. Ивент ойнасақ просто шоу ғой енді. Әзіргі қарып айырылғанмен бірігімізбен тіресіп, кім күшті екен бәсеке болса қызық болады ғой. Бірма, күнге өзіңіз араңызда қызық болады. 16 болды. Қыздырып аламыз ба деп едім жеге. Оларыңызда. Сол ғой. Он 11'de turist aldım basta. İlka, stream'de Ahmet, çatam, batan. Bu şey, екілер сұлу ғой. Рахмет жеге қолдап отқан біршіңізге. Öyle 18 голос. 20 болса кете жақпын жеге. Ал мен мұнда ғой. Дауыс қарап көрейін қана тағы да. Ұтып кетсе. Так, ашы жаққан сразу. Көрек қызық емес жеге. Мен прагым қызық. И турик біздерде уақытымыз андай турнирдің уақытымен болмайды. Если турик ойнайтын кездеңіз прям дауылдарыңыз болады ғой, біздегі қызық емес ол. О, 21, 22 болсы. В общем, без ивент қой, мұндағы шоттан жеге. Қараңlar, бәрін шүксі аямайсың. Мына жерден шығып кетсең, мен сен бірінші шақырам ба? Yeah. Давайте. Давай. Жоқ етпе ғой бүгін. Көрдіңдер ғой, барлығы тайын. Жо там, таймыз ба? Старт нешеде?
ашып алайық ол. Как осы. Прак. Без ивент не играем. Давай. Прак. Жазылған жеге қараң ID бір. Прак бірінші матч. Эрангел. Ана жерден ID қойып көріп кіріп кеткендерден көре осы мына жерге жазсам, менің теңдей көріңдер чаттан. Қояңыз жерге. Азырға аландыға. В общем, жерге мына каналға тасталды ID Pro. Қараң. ID Pro мына каналда. Қараң. Осы каналға ID Pro тастайым қазір. Telegram каналдан аласыз ID Pro. Қаш жаңа ашылды ма? Болмайды жерге жаңағыдай. Телеграмға тастадым жерге ID Pro. Басың. Go. Кірің. Смело. Күтем ойында бәріңізді. Ана Telegram каналда ID Pro жерге. Чё там, жерге? Telegram каналда ID Pro. MVP-ға 1000 деп айтатын адам жоқ па? Енді. Актив болсаңыздар, 1000 деген не гәп, не зат ол? Айырып тұрсаңыздар болды, жерге. Сіздер қайғырмаң президент, өзі келеді аяғыменен. Олқа қарғалпақ деп тұрсаңыздар, бәрі жақсы болады. ID пароль Telegram каналда.
Гоу! Кіреміз неге? Что там, болдық па? 74 адам, красавчик. Так. 78, нормально. Ага. Так, 90 адам, нормально. Так. Уақыт болды, ә? Уақыт болды ма? Кет. Алмайды баршыға.
жігіттер бесін болайық экстрамыз келісеміз. Так, баршаға үміт, қайырлы парвас. Шақшетіңлар. Бірінші аз десе, 91 адам. Так, Дига. В общем, Джокер. Липовкада. В общем, картада 24 команда, бұл құрамында 82 ойыншы қалды. Файерлерес, НКС, Богор, Тарикин Богорден файт болатыпты. Бірінші нөмірлі команда жүрсінсі. Тағы да Real Gaming Файерлереске қарсы көрсету алдында сасынып қоды.
Так, картада ойыншыларымыз позициялар осы. Басқа жерде көп бар. Предатор. Номад ойыншылары. Эра. Вип. Окей. Так, МКС. БСК. Без купер. БСК көйітіп кем ғой. Файрлады. Ең басылып қойды. Сол жерде болатын ұқсайды. Пиақ оқушылы ойыншылары да жетіп келіп отырды осы жерге. Вип. Әлбетте. Сакон. Ең ақырғы ойыншы бұлардың спортбасыға Апшага. Айгос. КЗ. Багер. Үш ойыншы минус. Отек Сакон. Уокес. Здесь он Пика, здесь Тимур, Зиус, Нутелла, Уокес, Пип, Сакон. Пип үшін қай жерге дейін бара алады. Қазірде 19 команда мол құрамында 18 ойыншы. Тағы да мына жақта екінші номерлі команда фул құраммен болуға дайын. Уокес. Уокес минус. Единственное, Пига жіберген жоқ. Сакон не істеледі. Екі фул команда қарсысында. Мастер, Симпл, Сакс, Снапика, Зиос, Крутелла. Вип Сакон. Вип помогает. Тек мастерда ғана бір келі. Випте елі бұл жоқ. Маған қызып болып тұрғаны Саконға жегедім бағалықна. Так. Соңғы әрекетпен отқан екінші соңғы команда. Кенди, Цидалар, Ұзылар, Ұлар. Так, Писка. О, не, Ұз. Я нужно псих. Так, на жақта Азизбек. Глен, снайпер. Я Азизбек. Олада это командасындағы ең ақырғы ойыншы еді ғой. Тағы оны бақылап тұрған псих. БСК ойыншылармен бірге. Бұнда Макака тоже Kings Power'дың. БСК-ның ойнады. Феникс Бека. Эра. Номад хочется эра. Допустим, так, келся танчик твой. Даже день должамак. Мне нравится. Енді беске көп шығып деді ғой, кетшіп қой, көп қой. О, X-Power'да. Так, надо так. Fight. X-Power hamde Nomad oyuncular karşısından göre biliyoruz. Ola öyle. Öyle. Ocean Fire Ladies, Kings Power, Nomad. Нок командасы құрғылады ма? Утенов, Асик. Так. Намал как өзет жағыз көрсем, әнке сипыл қанәріке білмейм. Қазір біздер кіре алмай қалдық та. Ничего. Осыдан кейін бар. Сіздер ID-перлі айтамын. Дайын тұрыңлар. Бұл көп ұзамайды. Сразу
Бізде зона тез жүреді, тағы лут көп. Уақытын ұтасыз. Так, жел мосты. Сойма деп тұрға King's Power деп. Желді нок болды. Равен. King's Power үшін. Ойнайды. Насик. Кішкара камерадан King's Power. Давамна несе алады екен. Номад жақында кіріп барған Fire Ladies. Я, Номад King's Power'ге басқан екен. Микей. Шыма жел. Мұнда қарсылықтың көкесі. Номад. Ой, Равенок. Микей, Fire Ladies. Ұзақ аралықтан, яғни заправка жақтан. Файтқа қосылып отырыпты. King's Power'да лоббиға жіберген Номад ойыншары. Өздеріне 2 нокқа болып алды. Дегенмен клер алады. Рафаэл, Микей, нок. Жағдайында Fire Ladies кіреді ма? Байқай. Ай, ақылары. Ол уақытта шыққан өздеріне келе алады. Номад ойыншары 3 кило. Онда болса King's Power'да 3 кило. Fire Ladies'та. Бірақ олар есауында 5 кило. Тезірек, ортада мәселен шешіп olmasa басқа командада жетіп алады. Так. Бұл жақта тағы да 5-кі. 5-кі бір командасына ойын көретін ұқсаймыз. Ооо, үшінші, бірінші, үшінші. Қай жақтан көріп десеңіздер мұнда. Тағы да кішкене камерадан Номад пенен Fire Ladies ойыншылар арасында файт болса, бізге қайтармыз. Бірінші, үшінші, үшінші. 12 команда, бір ойыншы. Бұл 5-ші номерлі команда. Ой, чо сай? Мұрат. Так, Мурат.
Жига, в общем, Барби. Номад. Топ болмайды номадта. Бірақ Kingsford'дан біраз ғана ойыншыға барып түседі. Так, Барби. Жетіп кел. Так, бізде Номад ойыншылары. Топ, Қазақстанның командасы. Вип, Эра, Рафаэл, Мике. Номад. 13 кило сәлмен топ 1. КТТ Нави, Гладиатор, ХМКС Часик. Канше, 0 кило топ 2. Солай, тағы да Мутенов, Кустин, Ловели, Асик. 7 кило топ 3. Let's go Virus, Кер Экспетима, Let's go Virus. Не бұл артынан спектакль. Ербол, дейді, Песка. Топ 4-те. Барби, Баунти, Эра, Смокер, Кеф Official командасы ойыншылары. 12, 13, 15 кило. Кеф топ 5 кило. Топ 5 болмаса 15 кило. Тогда Песка ойыншылары. Злой, как все. Волк, тут кило топ 6. Кеф ойыншылары. 12 кило. Топ 7. Жақсы кило. Демайт, Джокер, Гиллер, Шак. 3 кило топ 8.
Нұрлы секс мастер симплекс кодес демери пиар екі кио топ 9 Ред Калибри, Лок Юсупаев, Крыса, Казак Юсупаев, бір кио топ 1 арада. Так, Fire Ladies, Candy, Aura Fox етілділар. Бізге топ 12, Тамапақ Равен, Ажет, Кингспор. Топ 13-те алып кетті. Отпыстар шетет. Елмен топ 13, Тарғатагет, Масуркан, Кензенка, топ 14. Беске команда жүрсер бірке топ 15. Командамен кіріп болса да топ 15. Ондай VIP, 16-шы алып кетті. Прәліка, Фотикс, топ 17, Ике, топ 18. Ана Олтун Кастурки топ 19, Спилсес Шахас Фиксмен, топ 20, Томе Кензо Хайра, топ 21, Рамола, Страх Руслан, топ 22, РЖ, Арекин Батаунсанская команда, топ 23, Аймов, Ислам, Тимур, Бена, топ 24, Мет, Астроган, Харикимаро, Супербот, топ 25, Нома, Туншара, Хазаде, бірінші матчта, топ 1-мен басып алды. 13 кио. Сәпшік. Қазақстан командасы болды. Баунти. Егеткен ойыншы. Файр Мутенов. Ең жақсы ойыншы. Баунти. Қыз бола дектер. Амлиятор келді. Номатын үшісі. Команда үшін алып берді. Ал так, жігіттер, дайын болсаңыздар, қазірде тағы да опрос беремін. В общем, затонеміз. Ерангел, Мирамар. Кеттік, дауыс берейік. Опрос беремін қазір. Қараң. Брак, Ерангел, Мирамар. Мирамар ойнауымыз керек негізі. Сөзді жалып қойымыз. Кет. Активтіреміз. Такыларды бас-басыпта. Мирамар. Ака. Негізінде Мирамар өзіңізге жақтан белгілен. Есе білмей басып қойсаңыздар, үстінен басып, тағы да бекарлап, өзіңізге жақтан картаны белгілесеңіз болады, дауыс берсеңіз болады. Так. Алло. Алло. Ау. Енді қазда қандай болады? Аз көреміз, дауыс беріп отыр. Ерангел сияқты. Ерангел болса ивет қоямын жеге. Себебі бірдей болып қалмау керек. Есі Ерангел болып кетсе. Мирамар ұтса, білбес қоя. Мирамардың өзін қоямыз. Мирамарда не бар ма? Ивент бар ма я? Мирамарда ивент жоқ шығар? Мирамарда ивент жоқ. Жоқ. Давайте, 44 болды. Так. Ерангел ұтып атыпты. Ерангел болса ивет ойнаймыз жеге. Сіздерге ашып байлап қоямын онда. Ерангел. Так. Чатта ғой опрос, дауыс беру. Чатта қарың деймін. Ерангел ұтты почти. Тағы Ерангел ивент.
Erangel ивентте еплегейлер 3 мәрте тіріледі. 2 мәрте ойнайды. Яғни 3 мәрте тіріледі. Yang ke kanan ini. Iya, rangkal dapat. Ini. Rak. Так, жігіттер, уже ашылдайды. Топ, сен кете бер, шақырамын сені. Шақырамын. Қалген сылтың тұрып ал, Iya. Давай. Так. Так. Bir kişiden bir yerde şakırıp mı? Sizler işkilimiz çünkü. Sizlerge aydıp var. Gaz verem. Aşk bakalım. Burası mı? Так, açtım. Aydıp var biri yapmam. Sayın durun. Erangel. İyi açtım. İyi bir sakar boynu var. Bakayım. Bırak iyi geçti maç уже. Odan keyingisi bırak. Mera Marvat anı. Erangel değil. ID. Salta. İzmir'de. Так. Так, ID пароль тасталды жігіттер. Уақыт кетті. Көрдіңдер ме? Так. Тағын тастап жіберем. Тастап жіберем. Аз стримдемін потом. Аз ғана тастап қоямын. Мына Telegram каналда ID пароль бар. Жеке сол жақта өтіңіз, сол жақтан аласыздар. Кесіп бар. Басың. Тек сіздер кіре аласыздар бұғаны. Әмме бірдей уақытта аласыздар. Смело. Тек бір ғана ойыншын шақырып отырып. Telegram каналда тасталында басың.
Erangel event. Ана телеграм каналда жігіттер ID пароль. Телеграмда. На телеграм каналда ID пароль. Басып. Топ басақ кете береміз. Go, кіріңіз. Уже 60 адам. Қанша? 1-2 минутта болған жоқ, 1 минут болды ма? В общем, 1 минутта жерге 60 адам кіріп кетті. 63. Ал уақытынан бұрын басталатын анық болып тұр ғой. Мен, в общем, 12 минут қойып кіруге. Бірақ мынау, в общем, 70 адам кіріп болды. Жетістер. Четко. Ешкім шақырмаймын ғой. Мен өзі кіреді жерге. Так, жігіттер, кәдімгідей игровка кірсе бола ма? Әлбетте сіздер ойнауыңыз үшін ғой, каналға кірің, телеграм каналға, сол жақта ID пароль тастап қойған. Осы телеграм каналдан ID пароль тастап қойған, уақытлары барлығы бар. Уақытта қарамыз, 190 адам, сиятын 100 адам. Сізге түсіндік болмағанда уже 2 адам кіріп кетті, қара. 192 адам кірді. Уақытынан бұрын толып қалды. Адам бар еді, өзің естіп отырған. Бұл сен батимян, 94. 95.
Так, алсын 7 адам. Так, сенестір ме, Ерангелдің ивент келесі жоқ екен, жақында ғана соңып кетіп өтейін. Так, бізде 2 минут алдынан соңып кетті. Болып қалды. Осыл жетпейді уақыттан бұрын. 100 адам ивент қызық болайын деп тұр. Так. Баршаға үміт, баршаға қайырлы парыз. Шын қызық болды кәдімгі. Смотрисқа бар. Сонда оқытынша. Қалай спорт жақсы. Только сорма. Ясныйға да қолай. Меншинға да қолай. В общем, ja. Бәрі сол Джорджи қолға түспеді. Пекі. 25 команда. Сонда бойынша. Бір ғана адам. Неді болған. 99 адамға ивент ойнау үшін етіп болысты. Уақ, сіз оны ағас шақ береді. Еще ама екі жаннан түрлесе, не деген басқа. Вот. Мыналар ясная. Бірақ мына жақта қызық болады. Графикада ашын күлген адам көп болғаннан кейін. Делать здесь. Допустим.
Айзер. Kishkin kameradan da boshqa o'yinlarni ko'rsangiz bo'ladi. Start Fire Ladies. Family. Eagles Dylan Fire Ladies'ten tarafta komanda SV. Buncha tuttu to'g'on biri. Shuna böyle komanda oyuncusu Nok. Arada 70. Orbito SV. Liz. Potespa. HP. Ger Family. Fire Ladies tarafta oyuncu. Tarafta SV. Speaksman.
Так, жеге. Смело. Пинг бәрінде төмен ба? Пинг. Біз паблик ойнағанда болмаймады, мынау. Қоя болмаса жеге. В общем, жалып оқыла бермейді. Не істейсіздер? Так, маған мейман келіп қалып еді. 10 команда 23 ойыншы кел. Жігіттер қазірде картамызда. Бәрі жақсы ма? Четке. Ал Аура. Ал оның қастарында BSK ойыншылары бар. Fire Ladies. Неше? BSK. Nomad. Руслан. МКС. В общем, Fire Lovely. Fire Lady. Fire Lady ойыншылары. МКС. Ой, мына жерде қарсылық бар. Кім? Райс. Райс МКС. Фрутелланы оқылды. Зенсына пика. Мурат. В общем, басады ба? Ака. Қылыш. Салам алейкум. Қызық емес. Сайга. Жақсы. Мурат. Аха, МКС зона сыртында қалды. Fire Aura. В общем, жеге, енді ұзақлассаңыздар, қызықтан қаласыздар. В общем, аяусыз бойлар. Рак, алдына жерде. Авито! Кенди. В общем, сезалар. Қыздар айырып атыпты. Fire Foxy. Аура. Бескі ойыны. Тағы да. Сезалар. Бізде карта қараймыз. Жеге 6 команда. 12 ойыншы. Өз азғана қалды. Ал одан кейін картаны жігіттер дауысы қоямыз. Конкретно қызық болсын. Жаздырмаймыз. 23-33 сағат. Чо там? Бәріңіз барсыздар ма? Беземет болсын, елі мейрамар. Бір картада қатып қалмаймыз, білесіздер, жеге. Пинг қате болып жатыр, чота брат. Пинг адам саны көп, жеге. Ол пабликке қараған, пабликке салыстырма. Ол зат қате. 3-4 есе болып кетеді. Ойыншылар саны негізі. Бұлай есаплайтын болсақ. Себебі бұның барлығы адам. 99 живой адам, жеге. Бұл сіздерде барлығы адам. Ол пабликте болса ботлар болады, басқасы болады дегенде. Олар өздері өліп кетеді дейтінде. Сондай жағдайлар. 5-ші, 9-ші. Ооо, айтпақшы. Фокси. 9-ші команда ма? Болды. Мафия. Аура. Ұстап қалды мафияны. Қызлар. Топ-1 алуға жақын. Что там? Фокси. Аура. Қызалар. Тағы да. Fire Lovely. Мунтьянов. МКС Джасик. Винер. Злой. BSK. Fire Ladies. Тағы да Fire Ladies тары кинала. Тағы да Джасик. МКС-те. Бұл. Тағы да Джасик. Мына жақта сезала. Зардан 3 қыз. Что там? Топ-1 алады ма? Кенди. Қызайырлы попс. 16 килл. Fire Ladies ойыншылары. Қызлары. 16 килл. Қыздарға 16 килл беріпсіздер. Жеге. Что там? Қыздар жаман кетіп тұр ғой. Давайте лайк. Бәрлігін басып, қолап, айырып отырамыз жеге. Бәрі қарып бақстан. Қарекеңінің балалары. Жасик. Не істей алады екен. Сезала. Так. Тоқтаусыз эфир жанынан жігіттер ешқайда секундама ұзақласпаймын. Так, жаңа қонақ келіп қалды, сол үшін де сөйлей алмай қалдым. Үзіліп қалды, менсінбеушілік болатқан жоқ жеге, ешқандай ондай жаман ойға бармаңдар, сөйлей алмай жаттым. Ол мейманға мен мындай түсіндіріп отырмын. Бұл қиын жүда. Еші ол PUBG түсінбесе. Давай. Сезала. Бұл жақта Жасик. Чат, жігіттер, ойын қызып атыпты. Комментке уақыт ажыртамай қылмасам өзір. Мутьянов, Ловели. О, Fire Ladies'лар. Бір өзара қарсылық. Аура, Сезалав, Фокси, Мутьянов, Нуак, Ловели. Бір өзі. Қыздар, міне, таза. Топ 1 қыздардан.
Zedalaf, Aura, Foxy, Candy. Жігіттер, бұның барлығы қыз бала ойыншылар. Жотам, не болды қыздарға жеңіліп? Қыздарға ұтылып, не болды? Жеге не көрді сіздерге? Zedalaf 5 кел, Aura 8 кел, Foxy 3 кел, Candy 3 кел. Жәмі 19 кел, жеге. 19 кил не бар қыздар, 19 кил қойып таза топ 1-ді алып қойды. Fire Ladies тағы да топ 2, 19 кил. Бұлар тоже, бұлар балалар. Тағы да Джасик, Соло, Руслан, Қарекин топ МКС. 15 кил топ 3, 5 топ 1, 5 кил топ 4, Злой, Атабек, Олмас Криса, Цеза, 1 кил топ 5, Номат ойыншылары 10 кил топ 6, Мурат, Конфетти, Веном, Райс, 11 кил топ 7, Қарғалпақ, Кензо, Айвелбой, Абито, 10 кил топ 8, Тимур, Тим, Зинстапика, Фрутелла, 9 кил топ 9, Санджар, Скрек, Каникс, Калибри, 4 кил топ 10, Баунти, Хокес, Кингс, Смокер, Кеп, отличный ойыншылары топ 11-де 6 кил, Брайан Смит, Брайан Агилар, Супербот, Мави Пала, Брайан ойыншылары шекил, баша қойылы сонша кил көп ұстаныңыздар. Жігістер 8 кил топ 12, 13-17 ойыншылары, 13-17 Қаратау негізгі толық аты 6 кил топ 13-те. Нәтиже көрсетіп атыпты. Урлан Паки, Акыл, Тяма 4 кил топ 14 нәтиже. Мави Гладиатор, Кер, Сизар, Страх, Крис, Рамо, 2 кил топ 15, Тяма киллер саны, Қареке, Сулман, Замат, Аза, 4 кил топ 16, Ажаға, Кингазизбек, Гена, Атон, 3 кил топ 17, Маверик, Псех, Спиксвейн, Микей, 6 кил топ 18, Ербол, XP, Тима, Let's Go, Вирус болады ғой. 5 кил топ 19, Джокеру, Алкотсо, Торнадо, 1 кил топ 20, топ 21-де болса, Роста Скай, Бека, Султан, Рефлекс, 6 кил топ 21, Номат ойыншылары, Номат көп қой болғады. Леонардо, Сардор, Шрайдер, Тоха, 8 кил топ 22, Империя, Хали, Леон, Кенши, Кайрош, 1 кил топ 23, Кампок, Амори Момента, Тер, КСПС, Сен, Джесон, 1 кил топ 24, Файр Экимаро, Медведь, Мет 98, Айзен. Топ 25 орында алудан шаршамай атқан Рейки Маро, топ 25-те, бірге. Тағы да Fire Ladies, қыздар командасы, 19 кил топ 1. Молодец. Шаршамалар. Мутенов ең көп кил ойыншы, Fire Ladies ойыншысы, Fire Foxy ең жақсы ойыншы, қыз бала жеге. Fire Сезалав, яғыры килді командашын, қыздар командашын алып берген қыз бала. Секунд көбейтек 1 минут болмайды. Чё там? Молодец, блоком, бля. Негап, жеге. Фул чат, қарапақ сыла. Айқайламайсыз ба? Чё там? ID пароль? Сіздерден айналсын. Так. Чё там? Не болды? Там. Менде екінші аккаунтыңыз удалить етіліп кеткен бе? Ойына шықпақ майды? Неге шық? Неге өтіліп? Күшіп кетіп удалить етіп сағансың оған? Білмеймін. Жоқ. Қазір көрейін шықты. Шықты ма ойыны? Білмеймін. Сонға? Сен жоқсың ғой? Мен удалить етіп сағансың. Күшіп кеткенсің сен. Онда қайтан лақтырақ. Давай. Екінші аккаунтыңыз лақтырып жүрін. Давай, қазір. Маяқтан не? Маяқтан безеліктің әрәңгеді қойып алып. Бүйтіп. Олай жақаса. Ой. Безеліктің әрәңгеді қой. Сегіздікке ма? Яқ, безеліктің. Жоқ там, нормально. Қазір. Енді шақырылады. Ана екінші. Мені шақырып келейін.
Sen таста соған. Unda Sen- laqtırdım. Давай. Болды? Все. Все. Kırmızı. Еще oynayımızı. Еще ойнаймыз? Сен ойнайсың ба? Ya. Где ойнаймыз? Давайте bir marta o basak pa. Ау, адам болып қой бізде. Ya. Айтпақшы. Қандай карта? 2-3 карта айт, соларды дауысқа қоямыз. Қазір айтамын. Қазір. Айтамын онда. Қарпақша сөйле. Мысалы, Мирамар бар. Мирамар. Мирамар бар. Өзі, иә? Мирамардың Санук өзі, иә? бар. О, санук қосамыз Иә. ба не? Аз қойып тұр. Аз қойып тұрмын. Қазір олай. Санук бар. Қазір. Праг басамыз. Деймін да. Мирамар. Санук. Санук. Аға. Эрангел. Айтып тұр. Ерангелдің Ерангел. қайсысы? Ерангелдің екі өніміз дейін бе? Екі өнім жазым. Ерангел, ивент, без ивент, иә? Бірақ Ливикта болмайтын шығар 100 адам. Иә, болмайтын сол. Болды. Бол. Викенди бар. Иә, Викендіге викендіге ендігісін қосамыз. Онда не қайын ба? Ерангел ивент алып тастайын. Викендіге қосайын ба? Болды. Мирамар, Санук, Викенди, Ерангел, без ивент ба? Давай. Опрос бердім. Енді опрос дауыс бер. Деге, белгілең, давайте. Мирамар, Санук, Викенди, Ерангел, без ивент. Жазың ғане, дауыс қараймыз. Қазір ойнаймыз жеге. Қошын, чөтке қол алып барып берем сіздердің ойларыңызды. Сіздер қазір ойнаңлар. Болды. Уже бірнеше секундтың өзінде 21 голос. Барлығы Мирамар, тағы да Ерангел без ивент үстіне басып, білмей қалып қате белгілеп қойғаныңызда үстін басып, пикарлап, өзіңізге жаққан белгілеңіздер. 41 дауыс, 42 дауыс Мирамар. Викенди керек емес. Мүмкін қызығып, әмеңіз бір дауысы Викенди белгілең, Санук белгілең. Сануктың ивент қилысын ойнап көру керек еді. Қалай болады екен? Ода Иә, остров бар ма? Ивент. Мәселе Ливикте жоқ қой? Ивент. Мәселе Ливикте жоқ қой? Ливикте бар. Остров жоқ қой? Бар Ана бір ивент. Яқ, ивент бар, андай. Қайтып келетін остров жоқ қой? Да. Жоқ қой. Санукта не? Санук бар ма? Санукта білмедім. Тек мен Эрангел ойнаймын. Бізде сол ғой. Давайте жеке басын дауысқа қараймыз. Осы бір адамға. Сразу онда мен ашық қойын. Мирамар. Кейін карта. Бір жүгірі деген сұқа таулар асып үйге қаштық деп. Ойбай, карта загрузка істемей тұр. Карта загрузка істемей жеке. Аңара. Мирамар ма? Менде лоббиға 2 минут 27 секунд қалды. Әмде Мирамар 9%, 10%. 13. Давайте 14. кейінгі қолда. Сен тағы да лобби сатылын ба? Кейінгі қолда не істейміз? Кейінгі матчта мысалы Эрангел ойнаймыз ғой. Ава? Голосқа Эрангел деп қоймаймыз да. Голос, квад, дуо деп қояқ па? Болды. Қызығы. Эрангел. Дауыс қойдым ғой, Мирамар. Ұтып кетті ғой. Ұтып атыр ғой. Если Эрангел без ивент осы картаны загрузка істеймен деген ұтып кетсе, жүдай жақсы. 1 минут 40 секунд. Ол тез. Менде лоббим көтіп қалacak. Если үлгере алмай қалсам, лобби сатуға тағы да 1-2 минут уақыт кетіп қалады. 1 минут 30 секунд. Ебать. Болса епті. Так, мен қылам, бәрін сазалап қояйын мен. Так, баш жүрсем, кетіп қалса. Ойбай, 1 минут 17 секунд. Yine ойнай береміз. 42 болып тұр ғой. Че за Эрангел без ивент па не? Farkı жоқ.
Мирамар осы тұр ғой. Что за Мирамар. 56, 55, 54, 52. Болсай 89. Қырық 38. Мен үлгерем ба? Бітпеді ма лобби? Мен секундтарға бет. Шағырмаймыз. Бля, уақыт бітіп қалды, үлгере алмай қалдым. Еба. Қазір алып жіберемін мен. Секундты үлгермей қалдым. Қазір жеге. Азғана сабыр, Білмейді. Үшін зор кетеді. Сіздер лайкларды басып күн бөліп тұрың. Мен лобби сатып кетен. Үлгермей қалдым. Оралды ғой. Лайк, Тез боламын. Жеге лайк. 1 минутта басым. 1 минутта алып келемін жеге. Мирамар ойнамапсыз ғой өткенде мен интернет етіп тастағаннан бері Эрангел ивент, Эрангел без ивент деп жүрген екенбіз ғой. Оля. Мирамар. Бәзі Мирамар ашып беремін жеге. Настройканы лоббиді ашпасам, сіздердің уақытларыңыз бекарға кетеді. Тағы да лут іздеп жүрсіздер. Не істейсіздер лутты? 1-2 кіріп лутпен шықпайсыздар ма? Мен сіздерге соны ұсыныс етіп, сол үшін 1-2 минут шыдасақ, біздер в общем четкий настройканы лоббимен кіріп бітеміз ғой енді. Сабыр, сондай. Қазір. Лобби менде бар. Неге? Настройкаланған лобби. Бір үйге кіріп, М406 менен 6x, 3x, 4x любойын алып кете беретін лобби. Сіздер ойлап көріп жатсыздар ма? Ол пинг жоғары болғанда бізден емес, адам көп бізде. Ол үшін ғой. Так, азғана қалды. Так. 100 лайкқа тіреп тастаң оған дейін жеге. Мен азыр. Почти азғана қалды. Мынандай лобби менде де ашық тұр ғой жеге, қара. Көрсетейін ба? Мынандай лобби айтып тұр ма? Мына жерде бассам, уже менде бір ап келуден ашылып тұр ғой. Ондай лобби жыр емес. Лут көп дегенде, зона тез жүреді дегенде. Сондай зат қой. Уақыттан отамыз деген зат. Қазір. Уақытынан бұрын толып қалатынбыз анық қой. Сол үшін не? Тезірек кіріп алсаңыздар, сразу кіріп басқа жібереміз. Сіздер тайын тұрыңдар болды. Сексен алтыда соны 100 қылып тосақ, тағы да лоббиді. Үшін четкий өтеді сол кезде. Қолдың сөйлеген мен жейтіп, қолдың нотын жоқ. Қазір. Менің ойы починкиді. Починки. Азыр. Азыр. Эрангел ұтып атыр. Блядь, Эрангел ашамыз ба не? Давай. Эрангел ұтып кетті, жеге. Изимен. Қырсықсыздар ғой, қырсық. Қырсықсыздар ғой. Эрангел ашамыз да. Ұтып кеттіңіз ғой. Давайте, если Мирамар не дейтіндер, уақытыңыз бар. Бірнеше секундтар уақытыңыз бар. 43.
47 болып кетті мына жақта. Молодец. Болдым жеген. Так. Бәрі жақсы. Енді смело ешқайда асықпай, толықпай сразу ашып беремін сіздерге. Қарай. Ашатын кезде просто лупиумға. Тура жаңағы көрмей қоя қоймайсыз. Өткей бола жүр. Кейінгісен без опрос. Көреміз. Қазіргісін жақсы өткізіп алайық. Мұнда болды, жеге. Очень четкий болды. Қараңдар. Мұнда. Эрангел. Мирамар дебатор едік. Эрангел өтіп кетті соң арасында просто. Енді смело. Мұнда Эрангел деген. Қайынсыздар ма? Тырс тек. Четко. Ал, братышка. Кете берсең болады, мен сразу шақырамын сені. Кеттік. Давай. Көп. Тағы да ертең оқудан қалып қойып жеге қатып бардым десе, ұрысқа бардық деп жүрмеңдер. Естік па? Бәрі зат өзінің орнымен болған жақсы, иә? Так. Let's go. Пош, болмайым. Лайк жіберіп атырмын, админ ме? Бізде модер дегенлер жоқ, что-то слабыймыз ба, жеге не болып кетті. Бізде 3-ші матч. Незат? Эрангел. Так. ID. Қараңлар. 91. 35. Izin айтпайым. Тайын тұрыңлар. Тырс ет. Әмме бірге кіресіздер. Өзіңіздің ертерек кірсеңіздер, өзіңізге жақын слотта аласыздар. Еге, кеттік ал. Мұнда. Мұна жақтан. Қарпақ сыйла. Чо там, өтеш? Жеге, мұна телеграм каналда ID паро. Басың. Осы телеграм каналда ID паро. Басың, сол жақтан аласыздар. Өзіміздің телеграм канал. Сол жақта. Дота бойынша стример келді. Қарпақсан, номердің. Гоу! ID пароль бердім, жеге. Басың. Так, уақытты общем азғантай қылып тастадым. Себебі әсен азайтып кетті. Себебі біздегі балалар барлығы шаққан ғой. Тезірек толып қалатын болады. Барлық жаққа уақыттар қадалды. ID парольдер барлығы тарқатылды.
ана телеграм каналға кіріп алсаңыздар сразу тырс деге. Ал телеграм каналға жаза алмайсыздар. Неге? Себебі телеграм канал группаға жаланған, группаға жазылмайтын көпсіз. В общем, бардак болмау үшін адамдар өзінің уақытында керекті мағлұматтарды алу үшін. Ал стрим қосылғаннан кейін сразу группа чат ашылады. Білгеніңізді сұрасаңыздар болады. Білгеніңізді жазсаңыздар болады жеге. 46 ойыншы кірді. Қазірде 48. ID пароль беріп қойпа жеге. ID пароль телеграм каналда. Ана телеграм каналда. Рахмет. Что там? Стрим болады да? Міне мынау жеге. Мына телеграм каналда ID пароль. На телеграм каналда басың. Мында ссылкасын бердім. Киберспорт, Қарақалпақ. Киберспортты сіздермен бірге көтереміз. Жеге басың. Изат бұл. Прак өнер үшін таярлық ойлары, егіттер. Келіңдер, қосылыңдар. Сен ерте басылап кетіпсі. Үшін ойлар күннегінде қызып атыпты. 75 ойыншы. Елі бізде толығымен 7 минут уақыт бар. Жеге 6 минут ба? 6 минут уақыт бар екен. Ал бізде 82 ойыншы. Біздер еші уақытта 85 ойыншы кіруіне 2 минут кетті ғой. Мана. Сол үшін біреу-біреуге сен командалар ID паролі берген кезде тырс алыңар жерлер қайын тұрыңар командаңызбен. Болмаса қылып жұмып тұтпай. PUBG. Изат бұл PUBG ғой. Ал өтеш West комментарий жазылған каналына өтіп қойсаңыз болады жеге. Dota бойынша Қарпастандағы көтеремін деп тұрған қазірде номер 1 Dota стримері. Басың жеге. Тұрақ уақыт келді. Дота 20 минуттан басамыз. Болды. Ойнап атсың ба? Өтеш. Камал, рахмет. Камал. Алло. Жо там, четкий братан екен. В общем, біреулер бар өтірік шығады ғой. Стримде екен білмеймін. Сада балалар көп па, қарал болып. Бәрі четкий, красавчиктер кіріп болды. Ерангел, без ивент. Баста атыс болды, маслахат беремін. Пинг жоғары болады. Білесіздер ғой, пинг жоғары болады. Оның есабына адам көп. Оның есабына пинг жоғары. Сол үшін сіздер ойлағаныңыздай ойын көрсете алмай қалуыңыз мүмкін. ID пароль неге жасап қойдым, себебі ID пароль әр кезде жүктеп беремін жеге. Срочно жекетелер көру керек қой.
Что-то ойын көрсететін. Кеттік. В общем, Макс. Эрангел, Безивент, қалай карта жоқ болуы мүмкін? Макс. Онда сенде PUBG жоқ қой? Тоқсан жеті. Үшін бола берсін. Кеттік. 18-3 киіп тұрады. Ау. Бола алмаймын, братан. Енді кеш. Мына жерде. Кетемін енді кеші. Ана адамлардың қарасын естіп отырамын. Сіздердің онысқа бәрі басқадан кіріп кетеді. Оны шығарғаннан толып қалған кезде айтасыздар. Ертерек айту керек. Шаққан болды. Бәрі. Үш адам тегі бірдей болады. Басындағы аты, ана команданы қысқап қалады. Жазып атыңызға, никіңіздің алдына. Сондай минимум үшеуі болса, мен төртінші адамымызға мына босат бермеді, мен команда бар еді десеңіздер, мен босат беремін. Бірақ толық уақытта айтсаңыздар, ешқандай да босатпаймын. Үші жігіттер, ешқандай бос емес. Ақшалы емес бізде. Ассалаумағалейкум. Насырсыздар ма? Так. Go, Баршка умеет. Группа сила. 18 слот, Султан, алу керек. Ну да, алмайтын. Ничего, ойын көрсетсіздер ғой. Ертерек айту керек тәжеге. Ошы, мына жерде адам көп. Шаққан болу керек. Ау, Баршка умеет. Чөтке ойнап көрек. Қана кім қай жаққа түседі, бәрін бақылау астында болады енді. 0:03, желі сағат 2-ге шыққым. Точно стрим болады. Точно стрим. Ал лайклар саны 93. Поддержка. Сіздерден күтем. 100 лайкты ұмытпастайық. Байлар. Да фанатымын. Менің фанатымын ғой, ажаны. Алдап кете бересің. Параққа кірмейсің. 25 команда 96 ойыншы. В общем, кім қай жаққа түседі? Паченки, қорықпай. Рыс, Алаяр, Камал, лидер, Кер. Командасы Паченкиге. Өздерін ұрып атыпты. Че там? Бір өлсеңіздер кеттіңдер деге. Өмірдің қызығы жерде басталып сразу тамам болады. Ал зонада анық. Көріңдер ме? Бұл турнирске. Турнир үшін қайғылық қырақ ойындары. Яғни барлығы турнирде болады. Яғни сіздер қарсыластарыңызды ешқандай көре алмайсыздар. Если оларды давить етіп жүрмегенше, толығымен емес болмағанша, қарсыласыңыз кім екенін біле алмайсыздар. Олардың барлығын стримде көре аласыздар жігіттер. Кер, лидер, Алаяр, Камал, Паченкиде дым көп адам түскен жоқ сияқты. Барлығын былай деп көреміз жігіттер. Айзен, DJ, Evilboy, Nomad, Firetalk, тағы да. Мына жердің өзіне адам түскен ғой. МКС, Кло, Dizzy, Unity, Apon. Тағы да мына жақта. Мутиана, Ловели, Fire Ladies. Қыздардан жаңа қырық ойында топ-айден көріп едік. Көрген болсаңыздар. Распектің шары, Шокко, Эрос, Бека, Арсен. Тағы да мына жақта. Жеткер, Джокер, Смокер, Драгон, Вокес, Райс, Let's Go, Кинг, Беска ойыншары, ENC Спорт, Рожықта, Паченки, тағы да мына жақта. Беска, Тота, Дикей, Номад. Севернейді қызық көрі жақпыз. Мен күтпедім. Сіздер күттіңдер ма? Fire Ladies. Қыздар, жаңағына топ ойнап шыққан қыздар. Номад ойыншарда. Номад ойыншармен қарсылық болады. Беска, Номад, тағы да. Номад көп көрістір ма? Әрбір споттан Номад. Тағы да Айзен, лидер. Азерде біздер. Бұл жерде файт тезірек басып кетпесе, біздер Севернейге жол аламыз. Ой! Нок!
Чоза. Өзінің командасынан нок қабылдап алды. Лидер ойында қызып беретін ұқсайды. Тағы да төменде. Біраз ғана ойын кішкене камерада көріп отқаныңыз бұл Северный. Алла. Тағы да. Let's go. Вирус. Песка. К. 11-ші номерлі команда. Қарсы 15-ші номерлі команда. Жүзбес. Қанғажан. Қанғақан. Вирус. Let's go. Вирус. Вашым 18-ші номерлі команда. Номад командасын байқамай қалды. 5К. 5 көпір. Қалды көл бұл. 5 көпір қаяқта деп сонсақ. Номад. 5К. Тағада. Гей. Гена. 11-ші номерлі команда ойыншысы. Қайсы команда қаншелі тайын. Кішкене камерада көріп отқаныңыз бұл Пачинки. Алла. Тоқнасу болып отқан жер. Серезіне балалар жүретін ауыл. Пачинки қаласы. Лидер да тоже нок. Бұл Пачинки. Камал. Камал бас жақты жүр. Салам алейкум. Короче. Так, 11-ші, 18-ші, 15-ші, номерлі командалар қарсы. Так, бұл тұрып атқан. Так, Султан. Мика! Номад ойыншысы. Қыз бала ойыншы. Сая. Езі болашар. Мика ояты. Жақсы ойнайды. Мика. Ең жақсы ойыншының бірі. Мика. Номад ойыншаны. Номад бұл Қазақстан командасы. Султан. Ой, қандай киберспортивный движение Султаннан. Командастарда қарап тұрып атқан жоқ. Мика. Кіріп барды. Микадан да. Шөтке ойнар. Шак. Ескен шығар. Тәбет етуде. Жолдың аржығында екен Атон. Үсте жақын ұсап көрінді. Атон. Командасынан ойыншы. Тағы да. 5К. Уинер. 5К. Шын. Құрт беру алатын. Құрт беру керек ойыншы. Уинер. 5К. Эра тарапынан лоббиға жіберілді. Тағы да. Атон. Сыза жақ қой бол. Кішігінің әмірдің көріп таныңыз бол. Атоп. Вазик. Транспорты менен. Бұны сезген Султан. Жігіттер, басу керек, басу керек. Прицел керек оған. UMP құралы менен. Ұзақ аралыққа. Ато бұл үлкен. Машқала. Северный қаласында болып өткен 3 команда қосында тоқнасуда 5К командасы. Боламай лоббиға жіберді. 2-ден бір ғана ойыншы. Атом. Тірі қалды. Так, елі бізде 70 ойыншы бар. 21 команда. Жаңа пингілеріңіз орнына түскен шығар. 5К командасынан тағы да бір ойыншылар бар екен. Кинг, Маскриса, Let's Go Virus, Скрек.Ошын 5К. Көбейіп кеткен ғой. Просто Sky, Reflex, Маскриса. Бұл жерде 2-2 қарсылық. 2-3 не деген? Неге шығарып отырсың мен? Ешкім шығармадым мен. Мана солай картаң жоқ шығар сенің. Эрангелдің ивенті жоқ картасы. Жоқ болуы. Қандай зат ол? Мен ешкім шығармадым ғой. О дегенсің, братан. Назад жаздың, енді қайт жазба. Мен ешкім шығармадым. Барлығы экранда айдай анық көрініп кетті ғой. О дегенсің. Айтсам шығардым. Кешір деп айтам. Оның несі бар оны айта алмадым. Шығар деп айтса, шығармай өтіп болған мен. Кең, 5К шын. Ой, торнадоны ұстап қалды. Чоза, қандай реакция бұл? Олмас Криса. Көрдім, Крисаның бүлге болмай тәтті. Бізде ресурслар қолымен алынбады. Себебі қанша гигабайттар. Қандай реакция деп қой?
Өзіне де тағы нокқа бұлап алды. Просто Sky 5-ка кеңді нок болды. Тағы да. Olmaz кіресе баспайды ма? Өзінің фокусын толығымен командасына тарап еді. Бұл үлкен қате болып шықты. Ал бұл жерде Сарафлекста розаланған. 4-ші номерлі команда. 3-ші болып әрекет етеді. NXPK. Минус. Болып болған. Тағы да. Олардан қарсыласы BF Валичер. Тағы да KF. Алпыс бойынша. 19 команда. Номад. МКС. Номад. Номадтан тағы да ойын. Ричард. Номад таусылмайды. Қазір толығын алып береміз. Басқа арткіне кіріп тұр. 2 рет кірдім, 2-інде шығардым. 2 рет шығарып жүрген болсам, именно ана жерде барлығы экранда көрініп тұрды. Бар қартты. Эрангелдің ивенті жоқ болуы мүмкін емес қой. Қатырасың, братан. Жаңа біреуінде жоқ екен. Эрангелдің ивенті жоқ қиылысы. Просто Эрангел өзі картаны өшін PUBG-ді сұрап кеткен кезде келеді ғой. Ешқайсысы, братан, мына жерде кіріп атқанда барлығы мен үшін бірдей. Тек бір ғана адамды мен уақытынан бұрын кіргіздім. Нутус Тим деген братышка бар. 2014 жыл жеген. Әлбетте мен оны қолдаймын. Ең жас, одан жас болуымыз мүмкін емес, меніңше. Тағы да біздің сайып ойыны бар. Рафлекс. И тағы да мен ешкім кек қылғам жоқ. Себебі 2 минутта толып кетіп жатыр. Қай бірін кек қылам. Братан. Бастап қарая. Номадтарды көрсетші. Номад деген ағып атыр ғой, братан. Мұнда ғой. Номад, Fine Touch, Edelboy, Айзен. Бұл жерде Fine Touch деген ойшы бар. Основной команда керек біздерге. Vision всех. Тағы да Рафлекс. Картаға қарап өтеміз. Номад. НКС Зеус, Шыққа, БК, Ошым Респект, Альфа, Нави, Кенза, БК. 45 ойыншы қалды бір майдан арасында. Көзбен қастан арасында деймі, қандай еді? Сөздетілері бар еді ғой. Мұна жерде болса Султан. Мұна жерде Номад. Фотикс, в общем, 8-ші номерлі команда, KF Official мемлекет ойнатын команда. Номад қарсыласы Боватықта. Фотикс. Бір кел. Ой, кімді? Меканы ұстап қалалды. Айтып отқан шарсытылар Номад. Біздер минус болған уақытта перестерді. Эра. В общем, Номад үшін бірге 4 жағдайда. Ойбай, граната келді іште. Матина, Алишер, Фотикс, Конфетти. Молат! Ей, Бека! Қинап тастады бұл Номад командасы ойыншағы. Еле асып қоямыз Номадтың еле баршылық болу керек. Картаға көз жүгіртеміз. Фотикстен 3 кел. Уақытында жоғанда мейлер есе алмай. Жүрсін оңайт алды. Фотикс. Fine Touch деген бар екен. Номадтан. Көмекші. Кішкене көмені бір осы. Fine Touch. SSSSS. Так. Зря. Четко. Моментально открываю это. Соня команда лучше.
Мына ойыншымыз жатқан жерін қарай. Навиша. Бұны ешкім көрмейді ма? Андай, уау ойнаған кезде жақсы позициялардың бірі ғой. Кес ойыншылары байқаған сияқты. Навиша тазы ғана қыпықсы қалды. Малой Чампок, гладиатор. В общем, үш ойыншы минус. Тек Навишақтың қолында командасына қандай нәтиже. Командасы қандай нәтиже көрсетілді. Так, мына жақта тынбай атқан ССС 938 деген ойыншы. Жаңа ғана қарсылас командаға нок беріп еді. Дегенмен өзіне де болып алды. Юнити Апон. DJ Айзен, Файнтауш, Эбилбой, үшінші номерлі команда. 938 деген ойыншыға шәрімдерім керек. Тағы да 16 номерлі командада толығымен кіріп келгенін көріп тұрмас. Ежім. Сола Джарсик. Мен бескио. Сонша теректерді шоу ал жайдың басына бассаң, Житкер, Бека, Пахан, Апон, Сех, Сола, Скилл, Умат, Тауш. Житкер, Бека. Bizim oyuncularından Siyah Nok. Tағы да Сола. Файнтауш былтыр ең жақсы позицияда тұрыптар қарсылас командаға қарағанда. Бұл моментте пайдаланбау үлкен қате шығар. Сола. Апон. Бұл жерде, яғни картада бұлар зона сызығында жайласқан. Бірнеше команда толығымен картамызда сол ойында 10 команда болып құрамында 25 ойыншы әрекеттеніп атыпты. Распект ойыншылары толығымен Арсен, Шука, Зеус, Бека. Көріп тұрмыз бұл жерде. Бере Сола, Все, Житкер, Бека. Дайындалыш. Все, Сола, Житкер, Зеус, Арсен, Бека, Шука. Бір, екі, үш команда. Одан бөлек тағы да 6 команда. Қолайсыз, түсініксіз жағдайлар болып адыпта. Житкер нок, аушы минус. 3 команда. Камал, екінші номерлі командадан. Тағы да зона сыртында. Шақты да көріп тұрмыз. Нок болуға жақын себебі. Зона кішірейген сайын. Сонада өз күшін көрсетеді ойыншыларымызға деген. Зеус, Бека, Шука, Арсен, Сех, Сола, Эбилбой, Тауш, Камал. Камал. Осыны басқа қарап тұрады. Камал. Жаңа өзің келген Камал. Жеті команда. Голден. Қайғы шоқ. Биік ойыншының. Астон Мартинді мініп алып. Распект командасына ойыншыны қарап тұрған. Сола. Не ойлағанын өздері ғана біледі.
Тағы да атом төменде, картаның төмен жағында, ең төмен жағында елесқан атом. Тағы да Камал. Оданың ішерісінде елесқан Номад. Тағы да Фу деген тағы. Дагжан, Шредер, Тоха, Легенд, Номад. Тағы да Респект, тағы да МКС, Атом, Evil Файнтош. Да, Evil Boy. Зоны, в общем, картаның шеп жағында, біраз ғана қызықпен көретін ұқсаймыз. Шықпа, Бека, Зеус, Арсен, жәмі 10 килл. Олар киллді жәмі саны. Қай жерге дейін бар алады. Жеңісті олар көртейін ба. Респект. Номад қарсысына келді. Міне, екі толықлай құрамға ие. Екі команда. Номад. Респект қарсылығы. Екі нок қабылап алды. Респектта, Номадта тоже. 3 нок Номадта. Бұл файтқа келіп қосылған НКС. Зеус. Өз тәсір бейізге қоймады. Осы мына жерден Номад ойыншарынан. Респект ойыншардың барлығы. Нок болаттан көріп тұрмыз. Бойынша. НКС. Номадпен бірге ойнап атқан екен. НКС жоқ. Шыққа. Кім мұ? Шредер. Номад ойыншарын лоббиға жіберді. Тағы да Респект құрамында ойнап атқан НКС ойыншысы. Командастарын тұрсалады. Байқамай қалды қырастан НКС. Респектпен бірге. Evil Boy, Файнтош, Респект шыққа. Үшке тотал тұтма, Респект. Номад ойыншарын. Тағы да картада толықай көрініс. Яғни 4 команда. Әмде. Ол бойынша тағырған сайда Файнтош. Асылсын білдіғін жоқ болып, яғни 8 болып қалды. Evil Boy. Қайсы команда жеңіп шығады деп ойлайсың? Что-то. Тағы да бола ма? Болады. Наколка 1. Братан, барлық карта бар. Менде безеймен. Білмеймін. Воудың бәрі ұшайын. Воудың түрі бар жеге. Тағы да болады. Тайын тұрған. Неге болмайды? Evil Boy. Мындай позицияда келе салған. Голем. Граната территориясында өзіне сай. Қарсылас командаға анық жетіп барып қандай. Көрініс беріп атыпты. Командасында ең ақырғы ойыншы Атом. Вектор тактикасын қолдаған алды. Өзбек тактикасын. Ой, қандай қарсысында. Жанында, яғни, өзге команда. Яғни Арсен, Респекттен. Тәрі қалды. Арсен, Атом тәріпінен минус болды. Яғни Респект. Лоббиға жіберілді. Топ 4 нәтиже. Яғни қарсылас командада зайты. Атом. Салам алейкум болады енді. Молы танық емес. Бірақ оқлар өзін тауып барды. Болды тәріптен дұрлаған оқлар. Атомда ойынан шығарып, яғни қарсылықта 2-2. Смел атысатын. Смел ойын көрсетін жағдайға келдіріп алып еді дегенмен голден өзі нок болып берді Evil Boy тәріпінен. Ал әзірде Elon Boy. Evil Boy әмде Файнтошқа қарсы. Яғни құрамында Номад ойыншысы бар. Elon Boy. Минус. Болды. Әрекеттері. Оға кеткенде Файнтош, SSS 938, Evil Boy, Айзен. Мен өзім пірі. Яғни ойындағы әрекеттеріне
Файнтош, Sevilla, Айзен, 9 kill, топ 1. Элонбай, Вашингтон, наша Финфа спорт. Искать команда ойыншылары. Вот 2, 5 kill. Бена, Айзбек, Снайпер, Атом, топ 3, 4 kill. Жақсы, респект ойыншылары. Біраз ғана kill болған. 14 kill, сәлмен топ 4. Жасик, Сола, Нил, все. 9 kill, топ 5. Легенд, Тагжан, Шрайдер, Тоха. 12 kill, топ 6. Камал, Алияр, Лейер, 0 kill, топ 7. Тағы да таймыз ба? Малой, Гладиатор, Шампок, Шах, 0 kill, топ 8. Бека, Кензо, Пахан, Жеткер, 2 kill, топ 9. Лон, Скилл, Апон, 5 kill, топ 10. Аличер, Конфетти, Мадина, Футикс, 4 kill, топ 11. Арнадо, Просто, Скай, Бека, Рефлекс, 4 kill, топ 2. Дизи, Фор, Бека, Супербот, Альфа, Манга, топ 10. Эра, Бек, Мика, Султан, Номад, ойыншылары. Негізгі титан қоршау ойыншылар. 13 kill. Несәлменен топ 14 нәтиже қылып отырды. Орында тұрамыза. Пилдар саны жүді жақсы. Тем, Рамо, Страк, Ятсис. Топ 15. Джокер, Ливин, Патрагон. 5 kill, топ 16. Песка, яғни 5 kill, топ 4. Брайан ойыншылары. 1 kill, топ 17. Наза, Карекен, Иман, Мусульман. 1 kill, топ 18. Файр, Летес ойыншылар Мутянов. Ловили, Хасик, Мафия. И 3 kill, топ 19. Маскриса, Срейк, Let's Go Virus, King, 1 kill, топ 20. Fire Ladies ойыншылары Кэнди, Аура, Фокси, Тайгер. Яғни алдың ойында топ 1-де. Жеңісті кірді ойыншыларымыз, футбол ойыншыларымыз 0 kill, топ 21-де қалып кетіп отырды. Жыға, Лисо, Спик, Свен, Лесник, 0 kill, топ 22. Песка, Лисо ойыншылары Шах, Винер, Тим, Let's Go Virus. Топ 23 қалып кеткен ғой. 0 kill, несәлменен Ақыл, Астрога, Жасик, 0 kill, топ 24. Молты Уокер, Райс, Смокер Кеп, ойыншылары Фахрла. Топ 25-те. Ешкімді бермей, 1 kill зәмен Кеп ойыншыларында топ 25. Әме топ 1-ге, топ 2-ге, топ 10-ға, топ 20-ға таласы. Онықта топ 25-те бізді берген. Кеп ойыншылар. Номад Файнтош, ССС, Солидол 8, Айгелбой, Айзен, 9 kill, топ 1. Красавчик, міне. Номад Мика. Қыз бала ойыншы, қапыспасам. Ең көп kill ойыншы. Номадтан. 7 kill. Зеус, ең кәс ойыншысы. Ең кәс ойыншы. Айгелбой болса, ең ақыра killді алып команда үшін. Четко, сұлу топ 1-да алып берді. Кеттік. Не ашамыз, не басамыз, жеге. Давайте, братышка сейчас бывает. Қалмады ма? Кел. Неге? Жақсы кетіп отыр ма? Алло. Ау, Еші ашасыз ба? ашам, сен ойлайсың ба? Рахмет, қалып. Бағанағыдай ақ қояқ. Не зат қылаймыз, тағы да ойланып көр. Солы. Сола. Бір карта сеп аламыз да өздерімізге жағатын. Бір карта ма? Давайте чат жазын, өздерімізге жағатымын. Өздерімізге жағатын. Сөйтіп, солы, неге голосқа қоямыз, солы, дуо, сквад деп. Сіздің футбол болмай айтпақшы, сіздер дота, иә? Жақсы. Чат жазын, давайте, қайсы картаны ойнаймыз, сізге қайсы карта шығады. Соны жазады екенбіз. И соло, дуо, отряд деп, сквад, иә? Соло, дуо, сквад деп. Ауа десей? Ауа. Қапы болмай? Парол болмай. Мерамар, дуо. Мерамар ма? Мерамарға келдік, иә? Эрангелді ойнадық. 3 карта ойнадық қойшым. Эрангел безивент ойнадық. Эрангелдің ивенті ойнадық. Тағы да Эрангел безивент жібердік. Просто отып кетті, иә? Мерамар отып кетті қойды, просто. Қойшым, қазір Мерамар отып тұрды. Ал, онда, давайте Мерамар жібереміз. Мерамарды көрейік. Қайсы команда Мерамарды жақсы әрін білген. Қараң. Соло. Соло дегенде жалғыз ойыншы. Дуо.
Squad. Squad. Отряд. Squad деп Все, жазып все. болады, иә? Болады, болады, squad. Басың. Go. Чат, лайкуем. Лайкуем чат. Чат, лайк баспасаң смой тұтты. Вескова. Сен не қыл, не қыл, түрін командасы барып тұра ма? Сен өзің бір жерде тұр да. Жақсы? Сен өзің бір слотты алып ал, деп өзі ойнайтын балалар өздері келеді, қалсаң дейсің. Ал командасы бар, өздері келеді, қалсаң. Давайте маған команда таңдап аламыз локалкадан. Тағыл ба? Иә. Андай қылсақ бола ма? Айтыр. Сен мен ойнау үшін ба? Айтыр, локалка аш, давайте. Локалка код айт. Мыналар. Сен мен бірге кіреді. Мен соларды 35, 78, 85, 96. Давайте мен соны друзья қабылайым. В общем, бүгін жеге актив болғанларына бәрін друзья қабылайым. Қазір давайте сіздер активсіздер ғой. Не қылайым? Маған друзья жіберің, мен бәріңізді қабылайым. Сіздерге четкий болсын. Ойынды қыздырайық. Мен друзьямда ол қалайсыздар ма? Давайте мен друзьяма. Мен менің айдим. Басың. Бәріңізді қабылайым. И мына братишкам, сіздерді команда. Бірінші болып командаңызға кіре аласыздар. Если мына братишканың локалкасы көрініп тұр экранда, сол теріңдер. И тағы да біздің айдиге друзья тастасаңыздар, мен сіздердің бәріңізді қабылдаймын. Кестік па? Басым. Негізі қабылдай бермеймін, жеге 76 қылып. Таныс болып кетті бәрі. Мен қазір бәрін отключить етемін. Енді жібергендеріңізді қабылдаймын. Енді жіберің бәріңіз. Бұны біздің ID чатқа жазып қойыппын жеге. Локалка чат, кірің. Ана локалканы теріп кіргендер уақытынан бұрын кіресіздер локалға. Айне осы, ну-ка сенің командасында болса. Сол локалкадан кірсеңіздер. Жақсы ойнайды ма мына братышкам? Сын братышкам жақсы ойнайды. Салам алейкум. Че там, малой? Но біздің ID, давайте друзья тастаңдар мен қабылдамын. Че там, братан, салам алейкум. Малой, Отекс, Зеус, мұнда қабылдап отырмын ғой. Еще там табыла. Төртіншісі. Ойбай. Бесіншісі. Друзья Сізде тастайын маған. адамдар болса қоса берің. Өздері ойнап қалаймен дейтілер. Ішсе болады. Что там, братан? Малой, Лукусиммен командасы боласың ба? Қарақалпақ, салам алейкум. Ой, боламын. Че там? Раз. Братан, неге? Қалай можно? Жақсы. Енді бір адам керек. Болды? Açın мен, друзья, бесеуін қабылдап едім. Тағы да бесеуін ба? В общем, принят тоса берем. Сіздер тастайсыздар. Ашсаң, ашпаймын. Кетсе ғой. Мен қабылдап отырсың. Болың. Друзья, тастайсаңыздар, тырс қабылдай берем. Давайте ана опросты да қарайық. Опрос сквад. Мирамар, сквад ойнаймыз. Мен ашып жеге. Ал соның арасында мен сіздерге ID бердім. Өзімнің PUBG Mobile'дағы ID'м. Ана локалканы терсеңіздер. Көстеңізді көресіздер. Так. Мирамар. Қазаноға айтып көрейін ба? Як писать кереміз. Қазано. Як. Бізде қырылпастың ғой. Бір адам.
Айтпаймын. Локалканы білмейді ғой біздердің балалар. Үйретемін оны. Жігіттер қазір емес, кейін бір үйретемін. Локалка деп база. Үлкен, в общем, үлкен дегенде подписчик, в общем. Мың адам көретін стримерлер бар ғой. Сол локалка ашқан кезде қалай кіретінін үйретемін. Так, мына жерде мен Мирамар ашыппын. В общем, сізге көрсетіп тұрайын соңғы ашытқанымда. Хорошо, üçümüz oynayıverik olmasa. Ойнай бердім. Так. Kat bizlerden solukka kirip koyman. О. Салам алейкум. Салам алейкум, алейкум салам. Что там, Ридва? Что там? Мутьянов? Что там? Неге? Сен командың бар ғой, қалай? Командаң көресіз ба? Я братышкан командасы Бірақ болама деп отыр бәрі ал. Алады? Психты шығарып тұрсаң, Қашан деп. орын жоқ қой. Қазір. Псих. Ашытпын ғой, қатырасын. Ашытпын ғой. Уақытты жібермейді деп. Бәрін аштым, бәрін даяладым. Мирамарда мынандай да, сіздер алдыңыздан бірлік, екілік деген заттар шықпайды. Броня, каска, рюкзак деп. Тек үшлік броня, үшлік каска. Ол үшін алдыңызда шыққан қарсыластарды ойлай беріңдер. Так. Онда 15-ші слотта алып қояқ. Давайте, болды. Сен тұрқал, ә? Өтіп тұр, шақырғанда. Сіздермен бірден бастадым. Это Каракалпак, тағы да Малой. Малой. Всех сен флотың бар емес пе? Всех. Мутеновтың командасы бар ғой. Okay. Всех сен командаң бар емес пе? Okay. Не болса? Мен тек Каракалпакпен Малой шақыратын да. Бопты, жеге тарқау. Так. Сөйтіп, ашын қызық болайын деп тұтты. Братышкама командасы тұратын ойнасын бар. Дайрасын. 2014 екен сөйтіп. Пинг, дұрыслаң, пинг, мен демес қой, мақсатқа локалка. Локалка сен білесің, түсінбейтілер бізде сада барлығы енді үйреніп сатқан балалар жеге. Онда қатты кетпей, біреу түсінбей атса түсінеді, білмеңдер, главное. Десіз қой, бәрін жақсы орын-орнымен түсіндірсеңіздер, бәрі түсінеді. ID пролгасы жақпын, тайынсыздар ба? Пинг, мен қолымда емес қой жеге. Сіздер көпсіздер. Сіздер көпсіздер. Сол үшін. Сол үшін ғой жеге.
мында барлығы ашылды. Жеке, осы бар ғой. Сіздерге ID пароль барлығы дайын. Сіздер не қыласыздар? Сіздер мына жақтан кіріп ала бересіздер ID парольді. Басың осы каналда ID парольді сыпыртып. Сіздер кіріп әзір ойнап алады. Малой, братан, пушка зыңғытшы. Просто бір пушкама бір зыңғытшы. Понятно, друзьям жоқ екенсің ғой. ID пароль жігіттер тастап қойыппын, басың ана каналда. Мұнда тастадым жеге, басың ана телеграм каналда. Братан, сен маған тастадың ба? Болды. Исправлен. Қара басқа аккаунттан друзья тастаймын, братан. Таста жер маған, бірді таста жер. Неден кіремін телеграмнан? Яқ, братан. Мына жерде маған курсқа таста жер болды. Осы аккаунтқа ма? Ава, бір курсқа таста жерші. Ораз, братан, сен де таста жерші. Тастадым. Болды. Деймін бе? Друзья тастадым, я? Қара. Басқа аккаунттан. Келді. Болды, сол аккаунтта шақырам. Болды. Мектам, бля. Біз шақыра алмай қалмасы. Тастап қойдым, а? Болды, кір, братан, тез. Тастадым ба? Кірің, жеге. Локалкасында кәм балалар еді ғой. Солай кірвасын деп не қойдым. Міне уақыт осы жерде 5 минут тек кіре бересіздер. Что там? Не болды ID? Ана каналда ID. Басың. Ана телеграм каналға ID пароль тастап қойыппын, жеге. Кәме бірдей уақытта көрсін дедім ғой. 2 минутта 48 адам кіріп болды. 2 минут болған жоқ әлі. Неге? Бізде Дәнжелі спорт S 12, 128. Мынау, не кетті? Assalamualaikum, yaxshimisiz, tuyimisiz? Aziz yaxshimi? Iloji bo'lsa shuni reklama qilib bering. Ikkita sponsor qoldi, vasha chiqmayapti. Ket. Елу жеті адам. В общем, четкий болады тағы да. Мынау Мирамар картасы. В общем, тек Ерангелдің безивентін 2 рет ойнадық. Одан кейін Ерангелді ивент ойнадық қазір. Енді Мирамар картасы. Аз етіп, четкий лутлармен аз етіп, білгеніңізді қылып атыспайсыздар ма, жігіттер? Басын. Жігіттер, одан кейін сіздер, мен айттым ғой, ID тастадым, соны тезірек тастағым көріңіздер деп. Сол аралықта тастап үлгеріңіздер. Мында. Тағы да, мынаны қараң. Қарап отқалы бар ма? Мына менің ID-м. Қазір дұрыңызды тастасаңыздар, қазір қабылдап. Негізінде қабылдамаймын, жеге үшін. Басың.
арасында ішім піседі, сол кезде бірге паблик басамыз. Әзір болса Праг 57 58 бойынша жерде. Уақыт азан деп қойып тастады жігіттер, асығың. Именно сол уақытта басталып кетеді тағы да. Гоу! ID Pro Telegram каналда жеге. Не, ID Pro. Сөйткен ойларды көру үшін, бірге ойнау үшін, сол Telegram каналға өтесіздер. ID Pro емес сіздерді күтіпті. Басың. Ол сіздер ешқандай тек ID Pro'ды алу үшін бұл каналға қазіргі уақытта жазылмайтын болып кетті. Тек стрим болса, прак болса, сразу тауысып береді, жазылуларыңыз үшін қалдеңіз болғаныңызда қалдеңіз затыңыз боласыз. Мошенниктер сразу ұшады, жеге таза ғой деп. Сол Telegram каналда ссылкасы салған. Ол группа жаланған ода. Оған ол ішінде 4000 қашан болса адам бар. Бәрі қар екен. Бәрі қарылып бақсам. Қазіргі уақытта сағат 1 болуына қарамастан 69 адам тұрып қалды. Кірін, 1-2 минут қалды. Так, кет. Кірдіңдер ма? жетпіс болың ағайлар, тек қарасып отпан, әзірге матч ұшам. Гоу!
Кет. Қолдап қуатқан бәрсеңізге рахмет жеге. Көтке. Так. Бәрші үміт, қайырлы парвас. 25 команда, 74 ойыншы. Так. Сочный мощный ойлар біздің қарекен жігіттерінен болады барлығы. Қыздар да бар. Фрак ойнаймыз, аял жоқ. 74 ойыншы, сағат 1 уақыты. Кім қай жерден позициялады, барлығын код барамыз. Молодец, ну что, брешь слот, если. Так, Капсуль Фокси, Аура, Бисмак. Зона анық. Найзла анық. Кингспор. Жер. Сразу кнопка болып алды. Равен. Al жерде Фокси, hamda Бисмак. Нок. Ура. Равен бұл жерде екеу. Файрлы ес, hamda Кингспор. Жүзіп тұрған екі команда. Фокси. Аура. Қалай құтылады балаларымызды. Нок. Тағы да кейінгі. Фокси. Бізді қалдырмай сызуды. Қыз бала ойыншымыз тағы да. Кейінгі жүріс. Айқай шу, қай жақты болады. Пекадо. Қазір. Слот көрісер. Арысында тағы да Номад Қазақстан. Ал тағы да мұна жерде Фокси. Ал күнім айтытқан Номад Қазақстан. Пайрладес. Бірінші жүрістен ақ. Минус қошыратылды. Топ 24 нәтиже. Қандай құрметсіз. Құрамында мировой рейтингте топ 500-де тұрған ойыншы. Бүгін таңда завигеті завоевателей Европада. Отряд.
завоеватель алғанда ішімізді минусқа кетті тоғыз төрт нәтиже қандай аясақ бұл пак. Так, тағы да клан. О, Мутьянов нок, файрлайдестан. Тағы да кейінгі файттар дайын бар. О, и мафия. Сделал скол, пекада. Там был отқан файт. Бұл файт бұл жаққа көшеміз. Сделал свой крест. Алло, выбор мне, да? Что там? Ну пусти. Вот. Кейінгі ойын сондай. Так, жеке. Что там, дайынсыздар ма? Сочный мощный ойын көруге. Ал мен тағы да толықтай орналастым. 30 команда қырға бойынша. Ал көріп мощный нөмірлерімде 5-ші нөмірлі командалар аз уақыт көзізбек қарап отырмыз. Ал енді картаға қараймыз. Жүде жақыда екен, иә? Файрлы ойыншысы. Аз. Бұлай движение істеп көз жүгіріп төсек болмайды. Тоха Номад ойыншысы. Номад бұл Қазақстан командасы. Командасында 12 ойыншы. Інде Файрлайс. Қыздардан дүзген команда.
Ko'ramiz qanday qarshilik bo'ladi. To'qada jengiz, tag'ida mafiya. Oy! To'qa. Ne bo'lib ketdi? Tushunmay qoldik-ku. Voy, bir zatlar qilib tashladi To'qa. Екі kill бұл жерде командасында Дагжан, Шрайдер, Император. Біраз уақыттан бері өзінің ойынын көрсете алмай жатқан Номад ойыншылары еді. Айне осы командасы үшін айтып отқан сөздер. Номадта команда көп. Зевс. Кімдердің қасына келіп қалды? Котикс. Энкес. Эпес қарсына. Леониас. Суман. Алта. Котикс. Зевс. Ужала. Леониас Лок. Фотикс. Сәлем беру керек. Осына Энкес. Бұл жетет дейді ғой. Мынандай движение менен жақсы қорқуын көрсетсе бұл шынарлақ болып қалатын. Утела. Котикс. Тағы да бұлай көрсетсе қалай болады? Котикс 23 номерлі, яғни Энкес командасының ойыншылары бірге. Екі қарсылық. Котикс қарсы Энкес. Дуа. Яқ. Нан жоқ деді ғой. Саған нан жоқ. Не бар деді. Топ 17 нәтиже. Эпес. Күшінен. Энкес. Әрекеттер. Жем тұтты. Так, мұна жерде Жокер деген ойшада бітеудір. Кучер, Ауто, Каркалпак, Генерал, Беска, Бескопыр. Ақыл, УСМ ба? УСМ деген командалар екен. Ақыл, Макс. Үйге бай. Мына жерде слоганы қарсылық қылайын деп кетті. Азыр четке матке ата. Жокер. Ол жақта емес, мына жақта Каркалпак, Эвилбой, 15 номерлі команда. Айне 22 номерлі Джокерлер қарсылығына шығуы мүмкін. Лай, ол қарсылық неме жұмық қоңыратына. Қазір өз көзімізбен көреміз. 12 номерлі команда, 15 номерлі команда қарсы. Джокер. Эвилбой тарапынан Лок. Тағы да Джокер деген ойыншы. Эвилбойдың жақсы тандемін Дуақы болып атырмыз. Эвилбойдан жақсы ойын. Эвилбой 3 килл. Каркалпак 2 жамы 5 килл. Көстем. Де малай. Осы уақытта командаластарына жауап береді. Жәрдем бере алмайды. Себебі мен ол команда. Командаға өтзет бойынша. Міне осы картадан олай. Достар, айны сүйген командаңыз, қоллап отқан командаңыз, тағылықтарыңыз бар ма? Сәлем жоласаңыздар болады, чат бесплатно. Сіздердің қолдарыңызда. Сіздер тек қарпақшы жазып үшін ашылған ғой, жегіз. Правильно. Текст тұратын тек графика жүре жоғары. Правильно. Тағы да УСМ ақыл. Так. Так, одан кейін бізде ең қазан, ектес, ең сенімді, ең берекелі жүз айне біздерде. Осыған жеге УСМ. Так, қарсылық. Осыған. Тағы да Каркалпак. Азыр. Утела. Так, жаңа жерде картада жүз басы жақ етіп қалды. Соның арасында мына жерде Kings Power'дан қарсылық көретін ұқсаймыз. Let's go дейтін ой шығармыз. Энкес. Әмді Kings Power жаман кетті осы картада. Айбайлайсан.
Let's go. Матч номер команда. Rush. Let's go. Так, ең ақырға қалған ойыншы. Сыза жоқ болып жерден. Kings Power қазірде 11 kill менен жүрсін. Davam ettiруге. Жақсы бұл жинап алған. Ne oldu? Minus toplamda falan arasında. Minus var. Tamam bir göster. Evil var. Karagolpak. Para buldu değil. Atı general. Evil boyda ahval qiyin. O'z oldi. Isteb o'tiribdi. Voy, Evil boy. Assalomu alaykum. Konfeti. Oy, бұл да қыз бала ойыншымыз Evil boynak. Ал оны командаласа Каракалпак зона сыртында транспорты бар. Конфетті болса зона ішіне қарай әрекетленуді мақұл көрді. Алдында респект, тағы да топ үшін алдыңға қойды. Тағы қадеттерді тәкіраланбайды. Шар көреміз. Дегенмен тағы да күшлі, теңсіз. Ақырға Қарақалпақстан үлкен лигасы. Бірінші сезон чемпион. Ақырға үшінші сезонда тоже чемпион. Ал Қарақалпақстан үлкен лигасы екінші сезонда, яғни біздер бұлар негативге алаппыз. Лигасы дегенлеріміз себебі қатты басым астында күшті Қарақалпақстан командалары жиналатын турнирлеріміз. Қарақалпақстан үлкен лигасы екінші сезонда үшінші орын, бірінші үшінші сезонда чемпион. Қазірде жақындықта арада ойлауда төртінші сезон Қарақалпақстан үлкен лигасы деп біздер даярланып отырмыз. Жақсы нәтиже көрсеткен Kings Power қарсылығына қалай шыдап береді басқа командарымыз. Көреміз. SP Auto үлчермен бірге. Мына жерде Қарақалпақ. Болсын, осы қорған. Саған много, да? Молодец. Шықпа. Лаха. SP Auto. Жақсы. Сәлем ұқсайды. Ой, шука. 6 kill. Адам мына жақта. Ой, қандай әрекет ойнаған ойыншылардың қарсылығына келіп қосылғанын өзі біледі ме екен? Қарақалпақ. Все. Evil бойымен жақсыдан дем болып отырды. 8 команда, 19 ойыншы әрекетленіп отырды. Дем ойнайтын бар ма өзі білмеймін бақын. Все. Что там? Ой, бы! Қарақалпақ. Evil boy. 5 kill, 4 kill. Бір-бірінен қалыс атқан жоқ kill бойынша. Бұл Мирамар картасы үшін жақсы. Жердің бірі. Алмайды. Бір жерде болса, бір жерде қолай бір жерде. Kings Power. Ең жақсы позиция. Kings Power деген. Kings Power еліп тұтты әзіргі мәмекке. Unity, Apple, Vision, Max, Apple, Zeus, Stella, Қарақалпақ, Evil boy. Шүнгена, екі ойыншылар да бар. Ал команда көріп тұрмыз. Аха. Біліп жүрді ме, білмей жүрді ме? Мына жерде чөпке қарсылық қалып жүрген. Ал отырым. Evil boy, Қарақалпақ, Zeus, Stella. Yep. Стелла. Да, қазірде Қарақалпақ нок. Evil boy бұл жағдайдан шығып кете алады ма? Командаласын тіркеуді алып қалу бұл аузда
қиын өте тағы да қозғалтажақ басталсыз команда яғни Эвилбойға videoda qolib ketganda Эвилбой zonaga ketuvda ma'qul ko'rinib sayda уже командаласын тұрғызу skip Эвилбой яғни қазірде бір команда төртінші яғни Эвилбойда Карпак 15 номерлі команда еді төрт нәтиже болды тағы да NKS қарсылық NKS команданы көзбемел емес NKS дегені біздер толып атыпты брат деген командадан толып атыпты жеге сондай біздер NKS Нокус Иверспорт Нокус Фэмили бұл Нокус в общем басқа NKS бізде популярный андай танықлы теклердің бірі ғой мәселен Хэр деген команда көп бірақ Хэр жалғыз ол біздікі менікі Хэр лидер бар керек қоса сандар болады қарапайым қарекен Хэр бірақ айтып қояйын толықлай айтыларым еле қаратқан жоқпын Херге соққа дейін қаратқан адамның емеспін Kings Power'да уже Равен екеу болды құрамада командада біреуі минус біреуі нол жағдайында машина жарып жіберетін ұқсайды тағы да басты кім бұл қарсылықты ұстап отқан Зеус көріп тұрсыздар картада Тағазия аға деп ұшым екі минус бар равенлардың екеуі де минус жақсылан болады ма қазіргі ойында NKS DK әмде Kings Power біргетіленіп атыпты қазір қайсы позициядан алып беру көреміз бұл жақта DK ұшым толықлай құрамда назада ал шықсын десек көтелі бұлай төменнен кіріп кету шығар да бірақ жақсы позиция есте шыдай алса Зеустан айырып қалуы мүмкін көтелі ой золда емес еба NKS үлкен қате Kings Power'да жақсы позиция Планок, Зеус, жерде өзі қиын ақылға қаптыр. Командаласын тұрғызу. Схатема. Екі ойыншылары, бұл жерден тез шығып кетсе. Да. Спарент платча. Қарақалпақ жел. Жеңіс бар. Екі бірінші. Тағы да қарақалпақ нок берді атомға. Доғымлы нок болу. Жақсы зат емес, жақсы нәтиже емес. Зеус. Басын кедірген Kings Power. Тоқтатпаған Зеус. Үш таңда болып қойған DK ойыншылары. Kings Power'дан нок Зеус тарапынан. Әмде Ажел. Әмде Зеус. Командастар үшін. Жалғасқан ойыншылар. Үш дана яғни үстемлік бар адамдар санына қарап яғни бір ми емес 3 метр деген ғой әжелден Инка Азизбек нок болатын ұқсайды тоже нок Атом ең ақырғы ойыншы аха Kings Power'дан топ жақсы позициясы әмді жақсы ойын есабына Ажел Равен Kings Power 23 килменен ең көп келған команда әмде ең жақсы топта қазірде Мирамар картасы топта Kings Power әліп кету атыпта Равен
23 kilo. Bizni taң qoldirib o'tiribdi. Молодец. Красавчик жігіттер. Детективна, Кингазбек, снайпер, атом. Ойын ақырын шегім жақсы ағама. Ойын жетіп келбеді. Асылған көрсетті. Топ-лига. Фрутелла, здесь пика Зеус. Ойында қылдырып отқан еңкес ойыншылары. Бұлар үшін үміт етамыз. Жекті кел топ-3. Малой, Мукусем, Эйвилбой, Каркалпак, 15-ші нөмірлі командасы де Эйвилбой мен Каркалпактың жақсыстан демін есабында топ-топ кешігім жетіп келді. 9 кел. Өте скел. Аспект Шука, Арсен, Апан, 6 кел топ-5. Усем, Ақыл, Макс. Бүгін ғана. Көріп атқан таза командамыз 6 келмен топ-6. Елында бірдей, орында бірдей. Шықсы. Ксер, 2 кел топ-7. 5 уинер, Шақ, Қарекен. Let's go, Вирус. 1 кел топ-8. Эспид Ауто, Фучер 0.9, Легенд, Конфетти, Генерал 0.10, Сектор 0.10 бар, Қарекен, Let's go Virus, Маскарисак 1.12, Қарекен 0.13, Дагжан, Император, Шрайдер, Тоха 0.14, Джокер 0.15, Песка, яғни Песко бар, 0 кел топ-16, Аза, Тлеуниас, Мусулман, Фотикс 0.17, Мафия, Файрлей соңшары, 4 кел топ-18, Әлден Сумач, Файрлей Бетті, Тағда GG ойыншармен топ-19, Пегжан, Яре, Фазыл 0.20, Бек, Фасит, Мика, Эра, Номад 2 кел топ-21, Скеф, Офишл ойыншары 2 кел топ-22, Спет Банни, План, 3 кел топ-23, Файрлайдес ойыншылары, 1 кел топ-24, Аржаға, Айрат Толшам, 0 кел топ-25. Kings Power'den 23 кел сәмен топ-1 көрдік. Ажел, ең көп кел ойынша, Файрлайдес ойыншылары, 8 жас ойынша, Ажел ең ақыры келді. Сол тәрізде. Олай қыртты. Және болады. Бір адам қызығатындай. Қандай түсу керек та соны түсу болады. Басым ауырат десең, басым ауырат деп айтса. Java. Это мой информация. Білмеймін. Және болады ма? Болады. Таймыз ба? Низат жібереміз. Сол қызық қып тұр. Бәрін ойнап шықтық қой. Давайте жазың чат. Сіздер айтқан затларыңызға қарап, біздер опрос түзіп жіберем. 1-2 минутта сіздер соны шеше аласыздар. И сразу сочный, мощный ойындар кете береміз. Давайте жіберің. Эрангель, Безивент, аха. В общем, 4 түрлі опрос түземін қазір. Эрангель, Безивент біріншісіне тағы да айтың. Низат жазсаңыздар, сол кіріп кетеді опросқа. Дауыс беруге. Эрангель, Безивент. Жақсы. Четкий жігіттер. Сорап тұрмында. Солай қабылдап. Брат друзья қабылдап қойса. Друзья қабылдайым мастерге. Жақсы. Сіздер айттыңлар, мен яқтеймін ба? Ма? Қазір қанша адам друзья тастаса, бәрін қабылдайым. Давайте, чат. 54, 27, 29, 21, 65 біздің PUBG Mobile ID. Сразу көз алдыңызда қабылдап жіберем, е? Басым. Эрангель, Безивент, Эрангель. Безивент. Что там, бәріңіз Безивент па? Сөзсіз. Бәсеке жоқ. Толка. Құра, Эрангель, Безивент. Ивент ойнамайсыздармайш. Вудка дейді. Вудка да жақсы бар, е? Салук дейді. Бар адам қойтық. Эрангель, Безивент. Арена командада болмайды, ол адам көп бізде. Болды, Эрангель, Безивент мен ашоттан жеге. Так.
Мына адам көп берген жер. Давайте. Ивент дейді. Берген ивентта. Да, нормально. Бірақ біразымыз ұйықтап қалды ғой. Солай емес па? Мұнда ашып мына жерге. Ерангел без ивент. Бұл көп дейсіздер ғой, ә? Так. Ал ID пароль жазып отпан. Друзья, алып қоймын. Аламан ғой. Мына, друзья, тастап қойсыздар ма? Қараңдар, 6 келді. 5 Хареке, 2 Гена, Керзер, Сизер, Бека, Фрозен, Азизбек. Мұнда, принял. Көрдіңіз ма? Болды ғой? Что за проблема? Сіздер қолдайсыздар, сіздер ойнайсыздар. Неге мен друзья қабылдамаймын? Бірақ 5-ші матч. Эрангел. Где? 300. 99. Біздің айтпаймын. Мен бірдей көру керек. Давайте кірін кестесіз. Так, ағайлар. Мына жақта не? Тастап қойдым ID пароль. Давайте басың. Мына жаққа кірің. Сол жақта ID пароль тастап қойдым. Сол жақта каналда. Кіріңдер. Сол жақта ID пароль аласыз. Мұнда барлығы уақытқа кіртілген. Тағы да. Енді мен бұрын айдың жарығында кіріп оламын. Что там, қар оң болсын жеге. Тағы бар ма? Тағы бар. Кеттік. Ана каналға өтеміз. ID пароль именно осы телеграм каналда болады. Қараң. 1, 2, 3. Тастап қойыппын сол жақта. Басың. Сіздер ID парольді көресіздер, жазасыздар. Кіресіздер. Болғаны. Матч тез басылып кетеді болған. Жеге, ана ID пароль телеграмда. Телеграм каналға ID пароль тастап қойыппын. Басың. Турнир емес, сіздер азет ойнау үшін ашылған. Бұл телеграм, бұл бірақ.
Кеттік. Кет, жеге. 34 бойынша Адипер телеграм каналда басың. Так. Үш минут 44 секунд. Яғни әзірде 47 бойынша кіріп болды. Уақыттан бұрын кіріп болсаңыздар, тезірек баса береміз. Кіріңдер ағайын. Ал Айдипер қаяқта деп отқанлар үшін мына телеграм каналда жеге ссылкасын тастап қойыппын ғой. Басың. Сіздер үшін тек. Бесплатный жеге кіре беріңдер. Ешқандай пул сұрап жатқан жоқпыз. Сіздер сол үшін ойын көрсетсеңіздер сол жеткілікті. Лёка, что даёшь? А за и не плохо.
Беско, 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 беско. Еба. Еба, красавчик. Камал. Каракалпак, мұсылман, шах. Рахмет, жеге. Ашым зор. Так. 22 секунд, яғни бірнеше секундтарға жеге. Тез кірсеңіздер, басып жібереміз өз уақытында. Кеттік. Міне мен ешкімді кек қылатқан жоқпын жеге. Мына картасы жоқ. Үсі Макс деген. Көріп тұрсың ғой? Маған жалғыз істейсің. Кеттік. Өз-өзіңе қылатсың ғой. Картаңды қара дедім ғой емес сонша. Кеттік.
Кеттік. Кеткен. Окей. Ну, что так жаль. Что, правильно туда коробку ставить. Да, сига мечига. Чивс. Он толст команда. Слушай. Починки. Раз ана қарсылықтар көсіп отырсаймыз, равен көктіміз, тағы да шешінім өттіміз, апама, бір өзі. Мен қалқыңман деп кеп тұрға. Так. Маман. Aha, aldı diye. Ja, het is goed gaan. Zo is dat. Oh! Oh, шымаса команда. Равен. Екі равен қосылған. Өліп қалсаң бір зат болайын тұрсын көрші. Сен өліп қалсаң. Кәсі боп. Кәсі 77. Кәсі 198. Әвел бар. Попалды. Бұланда бүгінікке. Равен нок. Ердақ минус. Тағы да равен. Тағы да бар. Осыда бір-бірін аяп отқан жоқ. Бізде аяу жоқ деген еді. Ой! Мак. Бак. Так, чуть-чуть больше самок болды. Тағы да исправление сақырды. Бак. Ал, дробовик. Тудам. Екінші, номер бір. Şimdi bir türlü olacak. Var. Smoke et ya. Şey olmuşlar. Musa'ya. 227 деген команда ойыншылары. Анамыз қанат олар.
Ботиксен. Жақсы әрекеттер. Ботикс. Тағы да. Мусаев. Ой, Мусаев нақ. Махмудов. Тезірек командастары тастап болмаса. Тронжа. Конфетти. И тағы да щител. Кэп офишал. О, тағы да. Күдем. Яқтан. Махмудов. Тірі. Мына жақтан. Щител. Салысқан бір-бір. Құшар. Қозып отыпты. Бұдан басқа. Тағы да. Салысқан бір шарып бар. Яғни, Unity Апон, Игілбой. Ясно. 8. Зона жүріп кетті. Так. Тағы да супербот. Рамкасын. Подда. 2, 2. Сола. О, Unity Апон. Это очень басқа командар екен. Апон. Өзі Unity сикалмай ойнаватыр. Япон Unity ойнашысыда. Қақыраумен көріп тұрмас. Апон. Ой! 727 ойыншы. Саян Махмуд Муак. Жағдайында. Сөйтіп. Апон тағы да килл 4 жеткізіп алды. Айжаға, Санжар, шындысының шара. Смыряп. Тут команд 26 ойынша. Смыряп, шитап. Сайкпен Апон қарсыларға. Бірақ Апон бұнан қатты кеткісі тұрғы сияқты. Точкасы Апон тарапынан 227 лоббиға кетті. Яғни топ 13 нәтиже. Нәтиже 12 команда, мұқырамызны бойынша. Эвил бой. Зонаның қай жақлағы бетін көстірген зонадан біраз ғана ұзақты елесін Апон өтуге шанс бар аз ғана болса. Эвил бойды да көре тұрмыз. Тағы да 5К ойыншары. Басқаларын да зонаға қалай кіріп ете алады ма? Бәріне көз жеткіземіз. Ойнап. Темпес жағы, Сабзера, Мастер. Екінші. 5-ші командадан 5К ойыншысы. Уинер. 5К бір. Тағы да 5К деп Қазақстан деп ойлау жүрмеген. Қашыға дейді. Көст. Тағы да.
Oynuyor. Tempest'ten 3 tane oyuncu oldu. Arkasında bir bakıyor. Oynuyor. Bruze. Beğenmiş ki bak. Yüzünü yıkıyor. Sonra actually paruda. Ne? Жолға керек деп жолға кетуіміз керек. Жақсы. Командасы да бар. BSK-дан тағы да бір команда қолқай. Official'дан Смокер команда капитаны. Артақ болған қысайда. Мобесі. Фақырлар. Мерет тұрбеді. Тағы да. Де. Жаңа. Winner. Жақсы. Қалдайларда. Winner. Бұл жағдайда қалай шығып кете алады? Көрейік қане. Winner. Қайтпа, қошқар, қайтпа. Оқияр бақи деген үшін. Пока. Дым burada. Aşağı komando için tek basıyorsa. O апэ алған қараша 90-да қойғанда. Winner. Сразу. Апэ ұру керек. Кәмде қарсылас командадан күтіп алу керек. Қорғана ойыншысын. Я. Ана емес. Хотя он пайдаланған Ра мастер. Ассасин хотя әрекетінен пайдаланған мастер еді. Темпест. Құрамында әрекеттен отырып қазірде топ 9 болып қала BSK ойыншысы. Қазірде 6 команда. Bu bir oyuncu.
Sub-Zero. Мастер. Шака. Писка. Tempest. Кэф. Супербот. Кэр. Баке. Со бестіктен. Бес командалар қайсы бірі жеңеді деп ойлайсыздар ағайындар? Жеге жаңалық айтайын біздерге. 3-те 1 обновлениені смоки алды. Давайте прям смоки алса. 3-те 1 жаңалық алынды. Ой, көтір. Трансформермен келеді. 3-те 1 өз жақында болды. 3-ші версия жаңалады. Бұл жерде Баке брозер. Тауда өмірде шығып кететіндей. Жүйені отырға артына қарап. Темпес. Барса Баке. Я, ештеңе болмады. Әзірде топ-4-лік қалып отырды. Ска, Темпес. Супер-мупер бот қалды. Супербот бір өзі. Барке. Суты ойнап кетсе. Беска. Бір. Әмде Темпестен. Асықпа, жеге. Тағы да бір команда бар. Смокер. Кеф Official. Командасы. Капитаны. Бета. Ой, салам алейкум. Sub-Zero. Нашақады. Яқ, үлгер алмайды. Ажаға. Темпес ойыншылары. 4 нәтиже болды. 2 жалғыз ойыншы. Супербот. Смокер. Қарсыластары 5-ка. 5 көпірден бүгін жеңіс көріп түсеміз дегенменен Official командасы ойыншыларда үстін етпіресер. Басқанда келіп қосалы бүгінгі ойындарда. Біраз ғана 9.25-ді алған ойыншы. 9.25-ді алды. БК. Әзірде бір ойыншысына әріліп қалды. 5 көпір. Командасы ойыншылары. Гол. Екінші лақ. Қайттым ғой, ашылды деп, Official. Злой. В общем, енді топ 3-лік. Әр қайсы командада бір ойыншыдан болды. Яғни теңлік. Картадағы позициясы ойыншыларымыздың. Смокер. Злой. Тұзақ отырған Супербот.
Злой. В общем, 5-1. Hareketsiz qolib edi. Orasida. Qatelikka. 5 super bot. At qolsa da ona qarshiligida chidov kerak. Apteka. Yaq. Super bot. Zona safında. Ayolsiz tarzda zona qarshiligida uchrab. Minus bo'ldi. Hamda Kef Official. Kapitan Smoker. Komandoshim kerak to'p berdi. 7 kill. Kef Officialda. Alday bo'lib qo'yamiz Smoker. Smoker. Shitel. Confetti. Fortix. 7 kill. Kef Officialda top 1. Top 2'de bo'lsa Superbot 3 kill o'yinning sonida kelib. Bugün ko'rsatildi azon olsa ham Superbot. Azon olsa ham. Umid etishda Disco Pro insonda. Boshim yetishmadan Zloy PK Jahan. Faza komanda. Sumush deyli bor. Chiqarib to'xtamoqlar. Shunday bo'lsa da. Bildiğimiz planı birlikte kasket taklif yapar. Hem de toplu ajaga Sub-Zero anonim master Tempest toplu aldı ki. Жақсы шыға келді ғой. Tempest Кербакте 1 топ 5. Атавек Москвис Атлантико Верас 0 топ 6. Считаю, что ЕГБ жақсы келбеді. Бұларда Түркия топ 7. Яғни YouTube Jungle Forever 5. 7 kill top 8. Sanjar Shah Winner Karaken 3 kill top 9. Apon Skill 5 kill top 10. Karaken 8.0 kill top 11. Dünyas 3 kill top 12. Musayev S63 King hamda Qudam 5 kill top 13. Toker Penzayra 0 kill top 14. Akıl Jasik Pator 3 kill top 15. Kings Power 2 kill top 16. Гена, Азизбек, Сайпер, Атон, Бритит Пупунжита, Номад, Бек, также Эра, Пумба, Смокер, Щител, Конфетти, Фотикс, Жетигил, Топ, Бер. Forever. Искил, Тиловича, Яны, С. Шишкен, Кинга, Сунчи. Так. Друзья, ойында, талвитрым, Перек. Яке, йоqlaymiz var. Смогерге сіңген жігіттер көрінеді. Насылай қолап отырсаңыздар. Любой команда топ поднял шығады. Ең көп қолау қайсы игрокқа деген. Қандай да бір игрок болсаңыздар. Ол игрокта жеңіс көреміз. Что там, Жиге? Кәм көрмейді ғой. Кәм завик көтеріп атыпты. Цеза мұнда завик көтеріп атып, Жиге аз ғана қалды. Қоламай басып атыпты олар. Алло. Что там? Assalomu alaykum. Алейкум ассалам. Ай, Жақсы, қалай өзің Рид бауырлар тамансың ба? Ана, не olsun? Тыныш үйде. Жаңарақта тұрмын, шай ішіп отырмын. Что там? Оңғысың. Рахмет. Шекесін.
Ой, çıkıyor. Yok, Oğlan, siz hangi- acele mi misin? Tangı biz 0-0 Ha? Siz neşinci oradasın sen hazır? Beka öttü o menden. Men bakat 623'tim. Siz de. Tuttum o. Keşke 300'ge barıp qaytdım o qayttan. Aa, Timurpmen birge oynabam o keşe. Жеге баршаға от души рахмет. Мында ID тастап қойыңдар. Маған дұрыс тастап қойыңдар. Қабылдаймын бәріңізді. Бұл единство Европада, отрядта завоевательге шыққан бірінші халифа салып. Джеки Чан. Рахмет. Жеткерсин бәшеге. Ал. Пока Джеге ертең ашамыз еттіріп. Болдың ба, Ридва? Практарда. Қазір. Because I'm never giving up. See, they ask me how I did it, I just did it from the heart. Crushing the competition, been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles. Carry. I am invincible, unbreakable.